Ассалаумағалейкум, бауырлар. Біліп жүремінге жазылыңыздар. Біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни, подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Әрине барлық емес, өзіңізге қызықты видеоны қарап шықсаңыз болды. Мысалы, телефоннан резюме жазуға болады, соны да қарауға болады. Телефонға фото монтаждайтын программа қызық болса, осыны көруге болады. Қазір подкаст деген атақты болып жатыр, осыны да көруге болады. Сергек камера қай жерде орналасқан білгіңіз келсе, осы видеоны көруге болады. ЭЦП не екенін білмесеңіз, осы видеода толығырақ айтып кеткенмін. Инстаграмда мегабайт экономдауға болады. Күлетін жағдай, қазіргі заманда 2020-да мегабайт экономдау деген кәдімгі күлкілі жағдай. Бірақ бар ондай да. Бірақ көп операторлар тарифтер Инстаграмда тегін қалады. Инстаграмға кіреміз, өз аккаунтымызға кіреміз, одан кейін жанына ығыстырып жүреміз былай. Ығыстырып жүргеннен кейін міне настройки дегенге кіреміз. Настройкиге бассамыз, аккаунт дегенге кіреміз. Міне осы жерде использование данных сотовой сети деген бар. Инстаграм кәдімгі экономда деп тұр. Үстіне басамыз, режим экономия данныққа ығыстырып жібереміз мен жанына. Яғни сіз пост қарап жатырғанда видеолар загрузка болмайды, қазір көреміз. Режим экономия данных деген, егер сіз сотовой, яғни телефоны, мобильный данныймен отырсаңыз, видеолар автоматты түрде жүрмейді. Ал Wi-Fi мен жүргенде ол бола береді. Бірақ біреудің Wi-Fi мен отырғанда сонда да ұялғаннан экономдағын келеді. Онда мобильный интернетпен Wi-Fi плюс Wi-Fi дейсіз болды. Мен только Wi-Fi. Жалпы мен өшіріп тастаймын, себебі мен Wi-Fi мен отырым. Инстаграм менде тіпті мегабайтпен болса да көп экономдамайды, көп жемейді мен үшін. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен. Біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін менің Инстаграмыма да жазып қойшы. Мен 2017-ден бері небәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын. Қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын. Сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш. Алла разылығы үшін. Поисикке Асан, төменгі пробел, Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Инстаграм арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін. Сондықтан сабыр сақтаңыз.